Келесі модуль бұл Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік органдардың конституциялық құқықтық жүйесі. Әрине, мемлекеттік орган деген кезде біз ең бірінші мемлекетті басқарушы жүзеге асыратын президенттің өкілеттілігінен бастауымыз қажет. Яғни Қазақстан Республикасы президентінің конституциялық құқықтық мәртебесі. 1995 жылғы конституция бойынша Қазақстан Республикасының президенті бұл ең бірінші мемлекеттің басшысы. Екіншіден, мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатының негізгі бағыттарын анықтайтын, ел ішінде және халықаралық қатынастарда Қазақстанның атынан өкілдік ететін ең жоғарғы лауазымды тұлға. Халық пен мемлекеттің билік бірлігінің конституцияның мызғымастығының адам және азамат құқықтары мен бостандықтарының нышаны әрі кепілі болып табылады. Президент мемлекеттік билік тармақтарының барлығының келісіп жұмыс істеуін және үкімет органдарының халық алдындағы жауапкершілігін қамтамасыз етеді. Президенттің қызметінің құқықтық негіздерін мынандай нормативтік актілер құрайды. Ең бірінші әрине қазіргі қолданыстағы 1995 жылы 30 тамызда қабылданған Қазақстан Республикасының конституциясы. Екінші 1995 жылы 26 желтоқсанда қабылданған Қазақстан Республикасының президенті туралы конституциялық заң. Және де бұл тұңғыш президентке әрине қатысты 2000 жылы 20 шілдеде қабылданған Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы туралы конституциялық заң анықтайды. Ең бірінші президент болу үшін қандай талап қойылатындығын анықтайды. Қазақстан Республикасы конституциясына сәйкес республика президенті болып бірінші тумысынан республика азаматы болып табылатын, 40 жасқа толған, мемлекеттік тілді еркін меңгерген, әрі Қазақстанда соңғы 15 жыл бойы тұратын және жоғарғы білімі бар азамат болуы тиіс. Республика президентінің кезекті сайлауы желтоқсанның бірінші жексенбісінде өткізіледі және ол мерзімі жағынан республика парламентінің жаңа құрамын сайлаумен тұспа-тұс келмеуі тиіс. Президент билігінің заңдылығы үшін Қазақстан Республика президентінің қызметіне кірісу уақыты мен процедурасы маңызды болып табылады. Конституцияға сәйкес Қазақстан Республикасының президенті халыққа ант берген сәттен бастап, яғни ұлықтау рәсімі өткен кезден бастап қызметіне кіріседі. Ұлықтау ант беру процесі қаңтардың екінші сәрсенбісінде салтанатты жағдайда парламент депутаттарының, конституциялық кеңес мүшелерінің, жоғарғы сот судьяларының және республиканың бұрынғы президенттерінің бәрінің қатысуымен жүргізіледі. Бұл тәртіп Қазақстан Республикасы президентінің қызметіне кірісуінің бір жағы ғана. Оның екінші жағы да бар. Ол президенттің кезектен тыс сайлауда сайлануы жағдайында және президент өкілеттілігінің мерзімінен бұрын тоқтатылуы жағдайларында тиісті қатынастың реттелуі. Конституцияның 48-ші бабының 1-ші тармағына орай Қазақстан Республикасының президенті қызметінен мерзімінен бұрын босалған немесе кетірілген немесе қайтыс болған жағдайда республика президентінің өкілеттілігі қалған мерзімге ең бірінші парламент сенатының төрағасына көшеді. Егер белгілі бір себептермен парламент сенатының төрағасы бұл өкілеттіктерді қабылдай алмайтын болса, әрине ол мәжіліс төрағасына көшеді екінші ретте. Екінші кезектілікте мәжіліс төрағасы қабылдай алмайтын болса, мұндай өкілеттілікті үшінші ол премьер-министрге көшеді. Президент кезектен тыс сайлауда сайланған жағдайда және президенттің өкілеттілігі мерзімінен бұрын тоқтатылған жағдайда оны өзіне қабылдаған адам республика президентінің өкілеттігін қабылдаған күннен бастап бір ай ішінде ант беріп қызметіне кіріседі. Бұл жағдайларда ант беру күні республиканың орталық сайлау комиссиясы айқындайды. Кезектен тыс сайлауда сайланған республика президентінің өкілеттілігі кезектен тыс сайлаудан кейін 5 жылдан соң желтоқсанның бірінші жексенбісінде өткізілуге тиіс кезекті сайлауда сайланған республика президенті лауазымына кіріскенге дейін жүзеге асырылады. Президенттің өкілеттіктерінің мынандай түрлері болады. Сыртқы саясаттағы өкілеттігі, мемлекеттің қорғаныс қабілеті және қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы өкілеттілігі, парламентке және оның палаталарына қатысты өкілеттілігі, үкіметке қатысты, конституциялық кеңес, соттарға және судьяларға,
прокуратура органдарына қатысты, орталық сайлау комиссиясына қатысты өкілеттігі. Ұлттық банкке, әкімдерге, республикалық референдумға, өзіне тікелей бағынатын және есеп беретін басқа да мемлекеттік органдарға, республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетіне қатысты және президенттің басқа да өкілеттіктері болады. Қазақстан Республикасы президенті конституцияға сәйкес мынандай актілер шығады. Ол жарлық, өкім, заң күші бар жарлықтар. Республика президентінің өкілеттігінің мерзімі мынандай жағдайда мерзімінен бұрын мынандай жағдайда босатылады. Ең бірінші ол қайтыс болса. Екінші, науқасына байланысты өзінің міндеттерін жүзеге асыруға қабілетсіз деп қызметінен мерзімінен бұрын босатылуы мүмкін. Мемлекетке опасыздық жасаған үшін қызметінен кетіріледі. Президентті қызметінен мерзімінен бұрын босату және кетіру конституцияда белгіленген тәртіпте парламентпен жүзеге асырылады. Оны біз негізгі үш сатыға бөліп қарастырамыз. Бұл өте ұзақ процесс болып табылады. Ең бірінші, айып тағу туралы бастамашылық білдіру. Ол мәжіліс депутаттарының кемінде 3-тен 1-нің бастамасы бойынша жүзеге асырылады. Екінші, айып тағу және оны тексеру туралы шешім қабылдау. Үшінші, айыпты тексеруді ұйымдастыру. Талған айыпты тексеруді сенат депутаттары жалпы санының көпшілік даусымен парламент палаталары бірлескен отырысының қарауына беріледі. Түпкілікті шешім қабылдау келесі. Тиісті шешімді қабылдау әр палата депутаттары жалпы санының кемінде 4-тен 3-нің көпшілік даусымен анықталады. Айып тағылған кезден бастап 2 ай ішінде түпкілікті шешім қабылдамау республика президентіне қарсы тағылған айыптың күші жойылған деп тануға әкеп соғады. Республиканың президентіне мемлекетке опасыздық жасады деп тағылған айыптың қабылданбауы оның қай кезеңінде осы мәселені қаралуына себепші болған мәжіліс депутаттарының өкілеттігін мерзімінен бұрын тоқтатуға әкеп соғады. Республика президентінің қызметінен кетіру туралы мәселе ол республика парламентінің немесе мәжілістің өкілеттігін мерзімінен бұрын тоқтату жөніндегі мәселе қарап жатқан кезде қозғалуы мүмкін емес. Республиканың бұрынғы президенттерінің бәрінің қызметінен кетірілгендігін басқалары Қазақстан Республикасының экс-президент деген атағы болады. Экс-президенттер құқығы жөнінде өмір бойы, олар Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесінің ғұмыр бойғы мүшесі болып табылады.